Дәріс 14. Шетел тілін оқытудағы сыныптан тыс жұмыстар. Тақырыптың негізгі сұрақтары: шетел тілін оқытудағы сыныптан тыс жұмыстардың мақсаты, мазмұны және маңыздылығы. Сыныптан тыс жұмыстардың түрлері, сыныптан тыс жұмыстарды жоспарлау мен ұйымдастыру. Ушинский адамды тәрбиелеудің педагогикалық ережелері туралы атты еңбегінде тәрбие беру өнері адамдардың бәріне дерлік таныс және түсінікті іс, ал кейбіреулерге тіпті оңай іс болып көрінетін ерекшелігі бар. Бұл адамның онымен теориялық немесе практикалық таныстығы неғұрлым азырақ болған сайын соғұрлым түсініктірек және оңайырақ болып көрінеді. Адамдардың барлығы дерлік тәрбие беру төзімділікті талап ететінін мойындайды. Кейбіреулері бұл үшін туа біткен қабілеттілік және іскерлік, яғни дағды керек деп ойлайды. Бірақ төзімділік туа біткен қабілеттілік пен дағдыдан басқа арнаулы білімді де қажет екені көз жеткізеді. Жеке тұлғаның қалыптасып дамуы үздіксіз сипатта болатын бізге мәлім. Оның жүзеге асуы тек сабақ жүйесінде ғана емес, сабақтан тыс жүргізілетін әртүрлі тәрбиелік әрекеттермен ұштасады. Ол әдетте сыныптан тыс және мектептен тыс жұмыс болып бөлінеді. Сыныптан тыс жұмыстары тұлғаның әлеуметтік қалыптасуын қамтамасыз етуде оған жағдай туғызатын мұғалімдердің басшылығымен ұйымдастырылған және сабақтың мақсатымен өзара байланысты болып келетін тәрбие жұмысының дербес түрі. Сыныптан тыс жұмыстар оқушылардың пәнге деген қызығушылығын оятып, ағылшын тілін оқыту ісіне үлкен пайда келеді. Сыныптан тыс жұмыстардың тілді үйретуде үлкен рөлін соңғы кезде тәжірибе жүзінде көруге болады. Сыныптан тыс жұмыстардың оқу процесіндегі алатын орны үнемі есте сақтау қажет. Сыныптан тыс жұмыстар мектептегі тәрбие жұмысының құрамдас бөлігі болғандықтан, ол тәрбие ісінің жалпы мақсатын орындауға бағытталған балаға қоғамда өмір сүруге қажетті әлеуметтік тәжірибені меңгерту және қоғамдық тұрғыдан қабылданған құндылықтар жүйесін қалыптастыру. Соған орай, оның негізгі мақсаты сабақ үстінде жүзеге асыратын тәрбие міндеттерін толықтыру және тереңдету, олардың қабілеттерін неғұрлым толық ашу, белгілі бір нәрсеге қызығушылығы мен ынтасын ояту, қоғамдық белсенділіктерді шыңдау, бос уақытын дұрыс ұйымдастыруды көздейді. Сыныптан тыс жұмыс әртүрлі тәрбие әрекетінің жиынтығы ретінде балаға кең көлемде тәрбиелік ықпал ете алады. Біріншіден, оқудан тыс әртарапты әрекет баланың сабақта мүмкін болмайтын жан-жақты дара қабілетін ашуға ықпал етеді. Екіншіден, сыныптан тыс жұмыс әртүрлі тәрбие жұмысының түрімен айналысу баланың жеке әлеуметтік тәжірибесін жандандырып, жетілдіреді. Оның адамзат құндылықтарын негізделген білімдерін байытып, қажетті практикалық іскерлігі мен дағдысын қалыптастырады. Үшіншіден, сыныптан тыс жұмысы оқушыларды әрекеттің әр түріне қатысты қызығушылығының дамуына, оған белсенді қатысуға деген құлшынысын тәрбиелеуге нәтижелі ықпал етеді. Егер де балада еңбекке деген тұрақты қызығушылық және белгілі бір практикалық дағды қалыптасқан болса, онда ол өз бетінше тапсырманы нәтижелі орындауды қамтамасыз ете алады. Бүгінде бала өзінің бос уақытын қандай да іске арнауды білмей жатса, соның негізінде жастар арасында қылмыстың көбеюіне әкеледі. Сондықтан бұл өте өзекті мәселеге айналуда. Төртіншіден, сыныптан тыс жұмысының формасы тек қана баланың өзіндік дара қабілетін ашуға ықпал етпейді, сонымен бірге оқушылар ұжымын да өмір сүруге үйретеді, яғни оқу, еңбек әрекеттеріне және қоғамдық пайдалы істерді атқаруда өзара ынтымақтастыққа, бір-біріне қамқор болуға, өзіне басқа жолдастарының орнына қоя білуге тәрбиелейді. Тіпті оқудан тыс әрекеттің қандай да бір түрі болмасын, танымдық, спорттық, еңбек, қоғамдық пайдалы оқушылардың өзара ынтымақтастық тәжірибесін белгілі бір салада байытады. Қорытындысында үлкен тәрбиелік нәтижеге қол жеткізуге ықпал етеді. Мысалы, балалар бірігіп спектакль қойды делік, онда өзара міндеттерін бөлісу тәжірибесін меңгереді. Сыныптың тазалығын ұжым болып атқарса, онда өзара міндеттерін бөлісу тәжірибесін меңгереді. Спорттық әрекетте балалар бәрі бірі үшін, бірі бәрі үшін деген қағиданың маңызын жете түсінеді. Тағы сол сияқты. Бесіншіден, сыныптан тыс жұмысын ұйымдастыру мен өткізуде уақытқа қатысты қатаң шектеу болмайды. Сынып жетекшісі оның формалары мен әдістерін, құралдары мен мазмұнын және бағытын таңдау ерікті болады.
Бұл бір жағдайда оған өзінің көзқарасы және сенімі тұрғысында әрекет етуге мүмкіндік берсе, екінші жағдайда оның жауапкершілігін арттырады. Бұған қосымша одан шығармашылық белсенділікті талап етеді. Алтыншыдан, сыныптан тыс жұмысының нәтижесіне күнделікті бақылау мүмкіндігінің болмауы, себебі онда тек жалпы жетістік пен оқушылардың жеке дара даму деңгейін бақылауға ғана мүмкіндік береді. Соған сәйкес, қандай да бір форма немесе әдістің нәтижесін бірден анықтау өте қиындықты туғызады. Мұндай ерекшелік сынып жетекшісінен немесе пән мұғалімінен табиғи жағдайда жұмыс жасауды, балалармен қарым-қатынаста немқұрайлыққа жол бермеуді және оның нәтижесін бағалауда оларда шиеленіскен жағдайдың қамтамасыз етеді. Жетіншіден, сыныптан тыс жұмыстар оқушылардың мүмкіндіктеріне сай қолдары бос уақытта, мейрам немесе сенбі және жексенбі күндері ұйымдастырылады. Сонымен қатар оған кең көлемде ата-аналар, қонақтар қатыстырылады. Сыныптан тыс жұмыстардың негізгі мақсаттары: оқушылардың шетел тіліндегі білімдерін толықтыру, тереңдету, кеңейту, дамыту. Мектеп оқушыларының өз бетінше жұмыс істеуге ынта-ықыласын, шығармашылық қабілеттерін арттыру, оқушыларды оқулықпен, ғылыми көпшілік әдебиеттермен өз бетінше жұмыс істеуге үйрету. Жастарға саяси, экономикалық, патриоттық, ұлтаралық, эстетикалық тәрбие беру. Сыныптан тыс жұмыстардың міндеттері: бағдарламаның материалын теориялық және практикалық біріктіру, оқушылардың пәнге деген қызығушылығын арттыру және қолдау, пәнді кешенді зерттеу, оқушы бойында ұжыммен жұмыс жасауды қалыптастыру, пән бойынша білімдерін толықтыру. Сыныптан тыс жұмыстардың мақсаты және міндеттері тұтас педагогикалық процестің қызметіне ерекше сипат береді: білімділік, тәрбиелік және дамытушылық. Сыныптан тыс жұмыстардың табысты болуына мынандай факторлармен анықталады. Сыныптан тыс жұмыстар сабақ процесімен байланысты, оқушылардың ынтасын, жағдайдың нақтылығы. Пән бойынша сыныптан тыс жұмыстардың маңыздылығы: білім беру және тәрбиелік. Сыныптан тыс жұмыстың қызметі: дамытушылық, ұйымдастырушылық, шығармашыл, коммуникативтік, тәрбиелік. Сыныптан тыс жұмыстың құрылымы: топтық, жеке, бұқаралық. Жеке түрі: мұнда бір оқушымен жұмыс жасалады. Жұмыстың бұл түрінде оңай және көп жетістікке қол жеткізуге болады. Топтық түрінде бұл түр көбінесе оқушылардың қызығушылықтарына я әуестіктеріне байланысты ұйымдастырылады. Олар ойын үйірмелері, хор, ауызша үйірме, драма үйірмесі, әдебиет және өнер үйірмесі, альбом жасау, газет шығару, буклет жасау, сурет, макет жасау. Бұқаралық жұмыстарға ағылшын тілінде жарыстар, дискуссиялар, ток-шоулар, конференция, кештер, ертеңгілік өткізу, ойындар өткізу, газеттер шығару, стенд әзірлеу жатады. Бұқаралық жұмыстың бір түрі клуб жұмысы. Мысалы, ағылшын тілі клубы, мұнда ағылшын тілінде сөйлеушілермен кездесулер өткізу, ағылшын тілінде қойылымдар әзірлейді. Сыныптан тыс жұмыстардың түрлері: олимпиадалар, интеллектуалдық марафондар, пікірталас, конкурстар, мейрамдар, әртүрлі тақырыптар кеші, конференциялар, пәндік, ғылыми клубтар жұмысы, пәндік апталар, фестивальдар, білім жәрмеңкелері, көрмелер ұйымдастыру. Сыныптан тыс жүргізілетін жұмыстардың маңызы: шетел тіліндегі сөздік қор дамиды. Сонымен қатар оқушылардың адамгершілік қасиетін қалыптастыруда, өнер саласындағы талғам тірліктерін тәрбиелеуде, адамдар өміріндегі кездесетін жағымды, жағымсыз мінез-құлық нормаларына, олардағы дұрыс көзқарасты қалыптастыруға, елжандылық сезімдерін шыңдауда, сабақтан тыс кезде өткізілетін жұмыстарды тиімді ұйымдастыру. Ол оқушылардың оқу бағдарламасында қамтылған білімдерінің көлемін кеңейтеді. Қорыта келгенде төмендегілерді ескеру керек. Сыныптан тыс жұмыс ағылшын тілін оқытудың құрамдас бөлігі. Сыныптан тыс жұмыстың әртүрлі
формалар арқылы мүмкіндігінше көп оқушыны қамту керек. Сыныптан тыс жұмыста техникалық құралдар қолданылуы қажет. Сыныптан тыс жұмыста оқытудың алдыңғы қатарлы жаңа үлгілерін қолдану қажет. Сыныптан тыс жұмыстың мазмұны мен әдістемесін одан әрі қарай жетілдіру қажет. Енді сіздерге тапсырма сыныптан тыс жұмысының түрлерінің бір түрін таңдап, өз жұмыстарыңды жасап, жоспарын құрып тапсыру.